Сербияның Крагуевац қаласындағы әскери базада екі бірдей жарылыс болды. Салдарынан Сербия әскерінің подполковнигі қаза тауып, 25 адам жарақат алған. Тағы үшеуі жоғалғандар санатында. Соңғы мәліметке сүйенсек, алғашқы жарылыс әскери базаның ішіндегі қару-жарақты бөлшекті бөлімінде болған. Іле шала от тұтанып, өрт сөндірушілер мен әскерилер жиылып жатқанда екінші жарылыс үні естілген. Лаулаған от қазір толық өшірілген. Елдің қорғаныс министрлігі жоғалғандарды іздеу үшін оқ соқиға аймағына дендеп ену қиындап тұрған мәнді. Өйткені өрттен кейін әскери базадағы оқ дәрілер тағы да жарылып кетеме деген қауіп бар. Дегенмен іздеу жұмыстарына робот жіберілмек, жарылыстың себеп салдарын анықтау үшін арнайы комиссия құрылды. Жоғалғандар жақын барып іздеуге қауіпті аймақта болуы мүмкін. Сондықтан Белградтан арнайы робот пен дрон алдырттық. Арнаулы техника көмегімен жарылыс болған жердің жағдайын бақылап, ешқандай қатер төнбесе, құтқарушыларды жібереміз.